солтүстік Қазақстан облысында агроқұрылым басшысын 3 миллион теңгеге тонап кетті. Аймақта егін жинау науқаны кезінде астық ұрлау фактісі анықталды. Оқыс оқиға Есіл ауданында орналасқан шаруашылықтардың бірінде орын алған. Евленко селосының екі тұрғыны алқапасында 8 тоннадан астам капуста, тұқымдас, рапс өсімдігін қолды қылып жатқан жерінде ұсталды. Қазір аталған оқиғаға қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары басталып кетті. Күдіктілердің кінәсі дәлелденсе, олар 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. По данному факту было возбуждено уголовное. Күдіктілердің біреуі аталған шаруа қожалығында еңбек етіп келген, екіншісі жұмыссыз, өздері кінәлерін мойындап отыр. Қазір аталған фактіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 3-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалып, олардың екеуі де уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды.